полиция қызметкері. Елімізде олар туралы әртүрлі пікірлер айтылады. Бірақ соған қарамастан, полиция керек деп елдің бәрі айтады, мойындайды. Полиция болмаса, қоғамда тәртіп болмайды. Қазақстан ішкі істер органдарының тарихына үңілсек, 1919 жылы 42-те революциялық комитеттің ішкі істер бөлімі құрылды. Сол жылдың қазан айында аталмыш комитеттің құрамында жұмысшы және шаруа полиция бөлімі ашылып, басқарма 1920 жылдың 8 тамызына дейін жұмыс істеді. Сосын Қазақ автономиялық кеңестік социалистік республикасының бас полиция басқармасы ретінде қайта құрылды. Осы кезеңде ішкі істер органдары қызметінің нормативтік құқықтық базасы жасалды. Тарихи тұрғыдан ХККП-ның жұмысшы полиция туралы 1917 жылғы 28 қазандағы қаулысы кеңес мемлекетінің милициясын құруға ықпал еткен алғашқы құжат болып саналады. Жалпы полиция, ол сәл бұрынырақ милиция болған. Осы қазіргі біздің таңымызда тәуелсіздік бір таң атып, өзіміз дербес бір дара мемлекет болып құрылғалы бері, ол 1992-ден бастап құрылған. Ал оған дейін қашан десеңіз, кеңес үкіметі кезінде. Кеңес үкіметі құрылмай жатып. Уақыт үкімет кезінде, әлі тіпті азаматтық соғыс толық бітпеген уақыттарда, бұл ең алғашқы шарттары, алғы шарттары қалыптасқан кеңестік милиция қызметкерлеріне. Енді одан ары сәл қазатын болсақ, 1917 жылы желтоқсанның 5-і мен 13-ші аралығында Орынборды Алаш автономиясы басшылары Орынборда бір жалпы қазақ екінші съезін шақырып ұйымдастырады. Сол жерде бір күн тәртібінде 10 мәселе көтеріледі. 10 мәселенің 4-іншісінде Халел Ғаббасов деген жаңағы милиция құру тақырыбын көтереді. Оны ұйымдастыру бүге шүйесіне дейін талдайды. Олардың әр жерде жаңа тарихи деректерде жазылған саны бар. Мәселен, бір кезеңдерде Әлихан Бөкейханов өзінің хатында алаштық милицияның саны 3000-ға жетті деп жазып жатқан болса, нақты құрылған ол әшін жасақ емес, ол шаруалар емес, ол нақты кәсіби даярланған мамандар. 1919 жылдары тіпті Жетісу облысының өзі де 2000-ға жеткен болады. Сондықтан бастауы болды, құрылды, өзінің ең алғашқы функцияларын жасады. Сондықтан тарихи кезеңге байланысты, тарихи оқиғаларға байланысты алаштық милицияның бір өрбі өсу бір уақытына жете алмады. Ал тәуелсіз Қазақстанда полицияның қызметі мен міндетін анықтайтын алғашқы құқықтық акт 1992 жылдың 23 маусымында қабылданды. Нақтырақ айтсақ, жоғарғы кеңес Қазақстан Республикасының ішкі істер органдары туралы заң қабылдады. Ел азаматтарының қауіпсіздігін сақтау міндеті ішкі істер органдарына жүктелген. Қазақстан ішкі істер органдарының бірыңғай жүйесіне полиция, қылмыстық атқару жүйесі, әскери тергеу органдары, Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы, азаматтық қорғау органдары кіреді. Полиция қызметкерінің бірден бір мақсаты және кәсіби міндеті бұл азаматтардың құқықтары мен бостандықтарын қорғау, қылмыстылықпен күресу, құқық бұзушылықтардың алдын алу. Осының барлығын бір ғана полиция емес, жалпы бірнеше бағытта жұмыс істейтін полиция қызметкерлері атқарады. Мысалы, жұрттың барлығының көзіне күнделікті түсетін учаскелік инспекторлар бар, патрульді полицияның қызметкерлері бар. Сонымен қатар тергеушілер, іздестіру жұмыстарын жүргізетін іскесушілер бар, криминалист мамандар бар, яғни оқа болған жерге барып, барлық дәйекті заттарды талдап, зерделеп, арнайы сараптамаларды жүргізеді. Полиция қатарында қызметін адал атқарып жүрген жанның бірі Алматы қалалық полиция департаменті, жергілікті полиция қызметі басқармасының патрульдік полиция полкының аға инспекторы, аға лейтенант Алмасбек Тұрсын. Осы салаға қалай келдіңіз? Мен ата-бабам бәрі Ұлы Отан соғысына қатысқан. Өздеріңіз білесіздер, Ұлы Отан соғысында жаңа елімізді, жерімізді қорғау үшін бәрі соғысты. Сол себепті мен де өзім елімді, жерімді қорғағым келді.
қылмыскерлерден. Мектеп кездегі бала шағы арманым болды. Осы полиция қызметкері болу. Неше түрлі жаңа журналдардан көріп полиция қызметкерінің суреттерін, тәртіп сақшыларының телевизордан көріп, сол арман мен мақсатым жетеліп, қазір енді полиция сапында қызмет атқарып жатырмын. Патрульдік полиция қызметкерлерінің жұмысы қару-жарақ бөлімінен тапанша алудан басталады. Қаруы сай мамандар таңғы сағат 7:00-де саптық жиында тұруы тиіс. Жиын барысында бәрі түгенделіп, қызметтік куәліктер мен планшеттер тексеріледі. Одан кейін тапсырма беріліп, қалада өтетін жедел алдын алу шаралары туралы ақпарат таратылады. Саптық жиыннан соң әркім өзіне міндеттелген аумақтың тыныштығын күзетуге аттанады. Біз бүгін медиа ауданы бойынша өзіміздің бекітілген аумақта қызметке шықтық. Одан бір бөлек Бөгенбай Батыр Қалдаяқов көшесінде бағдаршам істен шыққан. Сол бағдаршамға әріптесім екеміз бір сағаттан екі сағат сол жерде жол қозғалысын реттедік. Бағдаршам қосылғанша Төлебе Қалдаяқов көшесінде өздеріңіз көргендей сергек қорғау программасы бойынша айыппұлдарды төлемеген автокөліктерді анықтап, олардың жүргізушілеріне ескерту жұмыстарын жүргіздік. Сондай-ақ біз жол ережесін бұзған көліктерді анықтаймыз. Патрульдік полиция лейтенант Тұрсын. Volkswagen автокөлігі Райымбек Батыр көшесімен шығыс бағытта келе жатып, Пушкина көшесінің қиылысында жаяу жүргізуші ер азаматты жібермегені үшін айыппұлын салдық. Ол кісіге жол ережесін бұзған туралы бейнебақылауды көрсеттік, түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Полиция қызметкерлері күнделікті жұмысқа кеткен сәтте кешке немесе ауысымы аяқталғаннан кейін үйге оралу оралмауына ешқашан 100% кепіл бере алмайды. Өйткені жалпы осы полиция қызметкерлерінің жұмысы өте қауіпті, ауыр. Күнде болмаса да әйтеуір жиі ауыр қылмыстар орын алып жатады. Полиция аға лейтенанты Алмасбек Тұрсын мен әріптесі полиция капитаны Қуаныш Әбдікерім өзгені құтқару үшін талай рет өмірін қатерге тіккен. Қос батыр 2023 жылы мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жарлығымен жауынгерлік ерлігі үшін медалімен марапатталды. Былтыр бір медаль алдыңыз. Алды. Сол туралы айтып беріңізші. 2023 жылы 28 ақпанда әріптесім Әбдікерім Қуаныш екеміз таңертең жұмысқа түстік. Сол кезде бізге жаңа рациядан баянат келді. Шевролет автокөлігі Алмалы ауданында адамды багажникке салып, үш ер азамат ұрлап кетіп бара жатыр деп. Сол бойынша біз Мақатаева Пушкина көшесінде сол автокөлікті байқа қалып, сол жерін тоқтаттық. Ол қылмыскерлер артынан қаншама 2-3 автокөлік қуалап келе жатты. Ол кісілер ешқашан бағынған жоқ. Біз Мақатаева Жетісуский көшесінде жаңа әріптесім екеміз сол жерде машинаны тоқтатып қашты. Бізде қысы кеп тоқтаттық машинаны бұлық қойып. Олар енді күш көрсетті. Біз енді жаңағы байуалық самбоның әдісін қолданып, қолларын қайырып, қол аяқтарын наручник тағып, автокөлікті жаңағы үш қылмыскерді ұстап, артқы багажын ашқанда бір ер азамат шықты. Жаңа өзінің ұрланған машинасының көлігін ұрланғанын, жаңа үш ер азамат жаңа өзін қол жұмсап ұрғанын айтты. Сол себепті біз сол іспен бізге жаңа жауынгер елі үшін деген қос награданы марапаттады. Қазақстан Республикасының президенті. Сол анық қылмыскерді ұстағанда сіз білмедіңіз ғой. Сол кісінде мысалы қару бар ма, жоқ па, иә. Сондықтан қалай ойладыңыз бұл? Мысалы қару болса, сіз не істер едіңіз сол кезде? Әрбір қылмыскердің қаруы бар жоғын біз білмейміз ғой мысалы түнде. Басқа халыққа зияны тигенше біз енді өзіміз барып сол қылмыскерді ертерек барып ұстаймыз. Әрине егер қолында қару болса қаруын тартып алуға әдістерді қолданамыз. Самбоның қолын қайырып. Тәртіпке бағынған құл болмайды дейді батыр бабамыз Бауыржан Момышұлы. Расында тәртіп бар жерде заң бұзушылық пен қылмыстық әрекеттерге жол берілмейді. Бізде жұмыста екі ауысым бар.
біріншісі күндізгі, әрине одан кейінгі түнгі ауыс. Күндізгі ауысында ең көп болатын шақыртулар ол көліктерін дұрыс қоймаған, жана біреулерін көлігін алдын жауып қалған, сондай шақыртулар көп болады. Мысалы, кейбіреулер жұмысына сағат соларын алдын бөгеп таста кетеді. Сондай вызовтар асынының көп бізде шақыртулар. Түнгі ауысы менде өте ауыр. Ұжақта білесіздер, түнгі ауысында неше түрлі түнде қылмыстар болады. Неше түрлі жол жүру ережесін жас балалар ішіп алып айдап, көлікті жылдамдығын асырып айдайды. Отбасылық жанжалдар көп болады. Біз әріптесім екеуміз барған осы уақытқа дейін түнгі ауысында жүргенде бір жағдай болған. Әріптесіміз екеумізге шақырту түсті осындай көшенің қиылысында, осындай үйде отбасылық жанжал деп. Ол жақта бізді күтіп тұрды, ішіп алған ер азамат, кісінің күйеуі. Ішіп алған, біз кіргенде білген жоқпыз ол кісі. Бізге пышақ ала жүгірді. Сол кезде өзіміздің әріптесіміз екеуміздің дайындалған оқу жаттығулар нәтижесінде біз пышағын заласыздандырып ерік адамды ұстадық сол жерде. Сондай мысалы түнгі уақытта көп шақыртулар болады, ауыр оқиға орнында қылмыскердің суық қаруды заласыздандыру кезінде әріптесім екеуміз бір бірімізді ақылдасып тұратындай уақыт болмайды. Ол кезде бір бірімізді сөзсіз түсініп қажетті шешім қабылдаймыз. Сол бір бірімізді түсінгендіктен осы 2016 жылдан бері әріптесім аға лейтенант Тұрсын екеуміз бірге жұмыс атқарып осы талай қылмыстардың алдын алып келе жатырмыз. Әлі де алдын аламыз. Полиция қызметкері үшін батылдық керек. Сонымен қатар физикалық дайындықтың да маңызы зор. Елімізде ішкі істер органдары қызметкерлерін дайындайтын бірнеше оқу орны бар. Мәселен, тергеушілер мен криминалистерді Қарағанды академиясы, жедел және техникалық қызметкерлерді Алматы академиясы, әкімшілік полиция және қылмыстық атқару жүйесі қызметкерлерін Қостанай академиясы, әкімшілік полиция қызметкерлерін Ақтөбе институты, мамандандырылған күзет қызметін Шымкенттегі оқу орталығы даярлай. Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі Маханес Болатов атындағы Алматы академиясы және де басқа да осы Ішкі істер министрлігінің тарапындағы оқу орындарына қабылдау жұмыстары әр жыл сайын сол оқу орындарының басшысымен бекітілген қабылдау комиссиясымен жүзеге асырылады. Әр өңірлерде жіберілген талапкерлер міндетті түрде сол өңірлерде медициналық тексеруден өткізіліп, дене дайындық көрсеткіштері сынақтардан өткеннен кейін біздің академияға жолданылады жеке істері, яғни оның денсаулығы қызмет атқаруға жарамды болуы керек. Жарамды деп танылғаннан кейін сол курсанттар дене шынықтыру сынақтарын тапсырады. Дене шынықтыру сынақтары ұл балалар мен қыз балаларға екі бөлік, екі бағытта жүргізіледі. Яғни ұл балаларға қойылатын талаптарға қарағанда қыз балаларға сәл жеңілдіктер қарастырылған. Жеңілдік деп айтқанымыз енді уақыт көрсеткіштеріне қарай жеңілдіктер болады. Ұл балалар физикалық дене шынықтыру сынақтарында 100 метрге жүгіру, 1000 метрге жүгіру және тартылудан сынақтар тапсырады. Аталған сынақтардың барлығы, яғни қабылдау көрсеткіштерінің барлығы Ішкі істер министрлігінің ведомстволық бұйрықтарымен реттеледі. Қоғамда қылмыстың қай түрі өршіп, қай бағытта мамандар тапшы екенін анықтау мақсатында жыл сайын арнайы комиссия құрылып, зерттеу жұмыстары жүргізіледі. Сондай зерттеудің нәтижесінде интернет алаяқтық өршіп бара жатқаны белгілі болды. Сол себепті оқу орындарында кибер қауіпсіздікті қамтамасыз ету IT криминалистика, ақпараттық жүйе бағытындағы маман дайындайтын арнайы факультеттер ашылған. Ішкі істер министрлігінің барлық оқу орындарында біздің Алматы академиясы болсын мемлекеттік тапсырыс жасалғаннан кейін оқу курстарының барлығы тегін, яғни мемлекет есебінен жүргізіледі. Курсанттарға білім алу барысында арнайы киім кешекпен жабдықталады, яғни белгіленген нысандағы, яғни полиция қызметкерлерінің қыстық, жаздық киімдері, сонымен қатар жату орындары, тамақтары, білім алу әр деңгейіне қарай, сонымен қатар олар белгіленген мемлекеттік стандартпен белгіленген білім алумен қатар қосымша факультативтер деп айтамыз ғой.
сондай курстардан да өту мүмкіндіктері бар. Полиция мамандары күн-түні ел тыныштығын күзетеді. Кейде жұмыс барысымен жүріп, отбасына көңіл бөлуге уақыттары болмайтыны да рас. Отбасындағы тәрбие әкенің өнегелі ісі мен сөзіне байланысты дейді Алмасбек Тұрсын. Балаларыңыз мысалы болашақта полицейский боламын десе, соған қалай қарайсыз? Әрине қуанам. Өткен жұмыс өте қиын ғой енді мысалы. Иә, әрине дұрыс айтасыз, жұмыс қиын енді. Әрине әкесінің жолын қуам десе қуанам. Қазір өзіңіз білесіз, бәрі жаңа интернет желісінде ақшалай тапқысы келеді, TikTok видеоға түсіреді. Енді отан біреу қорғау керек қой. Иә. Халыққа біреу қызмет ету керек. Сол себепті қазірден бастап ұлымды жаңағы отан алдын борышын қорғауға, полиция сапында қызмет етуге қазірден бастап үйретіп соған дайындаймын. Қоғамдық тәртіпті бақылайтын, полиция маманының үйіндегі тыныштықты сақтайтын жан жары. Алмасбек Тұрсын жары Мәдинамен студенттік шақта танысып, 2018 жылы шаңырақ көтерген. Бүгінде олар үш бала тәрбиелеп отыр. Полиция қызметкерінің жары болу әрине қиын, бір жағынан уайымдайсың, дұғада боласың, аман есен үйге оралса екен дейсің. Өйткені жұмыстары өте қиын, ауыр, ел үшін қызмет етеді, түрлі қылмыскерлер болуы мүмкін, қолдарында қару да мүмкін, түрлі мереке іс-шаралар болған кезде оларда әрқашанда демалыс жоқ, сол үшін өзіміз үйде отбасымызбен, бала-шағамызбен өзіміз жеке қарсы алуымызға тура келеді. Бірақ күйеуімде демалыс болса, бізге әрқашанда көңілін бөлуге тырысады, маған да бала-шағасына да көңілін бөледі. Сенің өзің бір хобби бар ма мысалы? Бос уақытында не істейсің? Хоббиім бар, бос уақытында жаңа жұмыстың соңында спортпен айналсам, бокспен айналсам, жүгірем, таза ауада жүргенді ұнатам. Бокспен айналыстың? Иә. Мысалы жарысқа қатыстың, халықаралық жарыстарға қатысқан жоқсың ба турнирге? Жоқ, халықаралық турнирлерге қатыса алмадым, жаңа ауданаралық жарыстарға шығып жүрдім. Одан кейін аграрлық университетте оқыдым деп. Сол жақта аграрный университеттің атында универсиадаға қатыстым. Одан бөлек жаңағы енді біздің полиция қызметкерлері болғаннан біз спорт жағынан мықты болуымыз керек біріншіден. Иә. Сол себепті қазірде спортпен айналысам бос уақытында, жұмыстан кейін де кешкі жақын барып жүгіріп, бокспен айналысып, қоян-қолтық күресіне қатысам арасында. Полиция мамандарының қызметі қауіп-қатерге толы. 2011 жылдың 12 қарашасында Тараз қаласында болған террорлық акт кезінде полиция қызметкері Ғазиз Байтасов талай жанның өмірін аман алып қалды. Ерлікпен қаза тапқан Ғазиз Байтасов ел есінде. Руслан Күлікбаев деген азамат Алматы қаласында қаруланып 9 адамды өлтірген, оның ішінде бірнеше полиция қызметкері бар. Азамат жұмыста жүрген қызметкерлер де бар, азаматтар бар. 9 адамды өлтіріп, нәтижесінде Аян Ғалиев деген полиция қызметкерлері оның алдына төтеп беріп, оның іс-әрекеттеріне тосқауыл қойып, өз тапаншасын қызметтік қолданып, сол Руслан Күлекбаевты залалсыздандырды. Бірақ Руслан Күлекбаев біздің әріптесімізді атып үлгерді, өкінішке орай Аян оқиға болған жерде жан тәсілім етті. Ол нағыз батыр, біздің елдің батыры. Біздің полиция қызметкерлер өзінің өмірін жан қиярлығы етіп, азаматтардың өмірін сақтап қалуда енді алдын қатарда. Ашуға, қауіпсіздікті сақтауға полицияның еңбегі зор. Соған бүгін тағы да көзім жетті. Сондықтан біздің мамандарымызға сәттілік тілеймін.